Армысыздар, қадірлі көрермен, тікелей эфирде сырласайық. Эфирдің бүгінгі тізгіншісі мен Арайлым Жолдасбай. Бүгін бізде өте маңызды тақырып, артық салмақтан қалай арыламын дегенді талқылайтын боламыз. Студиямыздың қонақтары, қашан көрсек, жап-жас, сұлу қалпынан таймайтын әнші Шахизада, және өзімен бірге 500 қызды арықтауға жетелеп жүрген нутрициолог Нұрсұлу Жұмабекқызы. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер. Шахизада ханым, енді жаңа студия басында айттық қой әңгімеміздің, қашан көрсек осылай жас қалпыңызда жүресіз, иә? Жалпы артық салмақ адамға жас қосады деген рас сияқты. Мүмкін сіздің жас көрінуіңіздің сыры осы жаңағы өзіңіздің дене пішіміңізді үнемі бір қалыпта ұстаудың себебінен шығар деп ойлаймыз. Бірақ арықтаудың түрлі жолы бар. Бірақ бәрінің бір шарты ауызды тыю ғой негізінде, иә? Бәрінің бір шарты айналып келгенде. Сондықтан да сіз жалпы қалай тамақты нормамен жейсіз бе? Бізге солдан бастап айтып берсеңіз. Негізгі мен байқаған, қазір кезеңде мен енді мынау өзімнің брендімді ашып, өзі жұмыс жасап жатырмын ғой. Иә. Толық әйелдерді арық киімдер тігу, толық әйелдерге. Оны қалай тігу? Мысалға, енді неше түрлі киімге байланысты. Толық әйел, ол мысалға толықпын деп, толық киім іздей бастайды да. Дұрыс қой енді өзінің үлкен размерін. Бірақ енді сол кісілермен жұмыс істейтін дизайнерлер бар да, мәселен. Ал енді мен көп кездесіп жатыр, менде мысалға менің өзімнің парақшама жазатындар 50, 52, 54, 56, 60 размерге дейін киім бар ма дейді. Мен деген ойланып қаламды кәдімгідей. Сосын енді өзіміздің енді жасымыз 55-тен асты, мысалға мен неше жыл, 35 жыл сахнада жүріп, мен сұлулықты сақтап қалудың жолдарын өмір бақи іздеп келе жатқан адам. Керемет, бізбен бүгін бөлісесіз. Өмір бақи, шын айтам, өмір бақи осы тек қана енді жай бет аузын былай енді пішімің емес, сыртқы пішімдерді. Адамның ішінде бірінші, миында. Мәселен, адам өзіне алдына өмірінде мақсат қойса, не үшін арықтау керек ол? Не үшін? Өз үшін ба? Мүмкін, или біреу үшін ба? Мысалғы да, бұл жерде мен ойлайым, бірінші адам өзін жақсы көріп, денсаулығын ойлау керек. Бірінші денсаулық. Толықтық деген көп аурулар шақырады. Мен соны білем. Ол жүрек ауру, қан тамырларын дұрыс болмау, көп қойын неше түрлі ауру, сахар дейді, қан аурулары. Сол бірінші адам өзін бірінші психология жағынан тәрбиелеу керек. Біреуден көрмеу керек, тамақтан көрмеу керек, тамақты ішу керек, неге ішпеу керек, бірақ қалай ішу керек, соны білу керек. Сосын тамақ ішпей қою, ол дұрыс емес. Өйткені асқазан, бауыр болсын, өт болсын, әр адам ішінде бүкіл органдар, мысалы, барлық жұмыс істейді ғой, өзінің жұмысын істеу керек. Сол үшін асқазанға тамақ бару керек. Тамақ барғаннан кейін ол арғарай тарату керек деген сияқты, ол адам иммунитеті көтерілу керек. Сол енді. Сондықтан мен айтар едім, тамақты дұрыстап тамақтану біріншіден. Сосын енді ойлап адам өзіне былай ойлау керек. Мен неге семіруім керек, неге семіріп баратырым деген сұраққа жауап өз іздеп табу керек. Себебін іздеу керек соны. Егер соны себебін тапса, ол семірмейді, өзінің кәдімгі Алланың берген салмағы, Алланың берген бой. Бәрімізде кішкентай кезімізде, мысалға, туылғанда періште боп, кішкентай боп туылдық қой. Кейін өсе келе дәу боп кетеді. Мысалы адамда, дұрыс па, бойы да өседі, былай да өседі, бәрі жаны өсіп кетеді. Бізде көп, мен енді жаным ашиды, көп әйелдерге өзін тастап жібереді, қарамайды. Ақша бар, жолдасы ақша кебатыр, жағдайы бар, тамақ қырғын, қонаққа көп барады. Арасында неше түрлі кетеді, ішімдіктер де кетеді мысалға. Дұрыс қой көбінде, Алла кешірсін. Сонда кезде кішкене тию керек. Бірден мысалға миға айту керек. Саған мынау жеуге болмайды ғой. Мынау сен толықтыққа шақырып жатыр. Сосын уақытылы ұйықтау керек. Уақытылы. Мына ішкі дүниедегі мысалы органдардың бәрі өзі уақыты бар ұйықтайтын. Жүректің уақыты бар. Бауырдың уақыты бар, асқазанның уақыты бар деген сияқты. Бізде сағат 12-ден кейін тамақ жей бастайды көбіс. Таң атқанша ұйықтамайтындар бар. Мен өз басым кейде болады, қыздарымен қонаққа шақырып,
түнде сағат екілерде жатып қалам ғой, ертеңіне жынды адам ұсқап жүрім, басым істемей қалады. Ми уақытында демалып, сол үшін миді дұрыстап ойландыру үшін де оған да ұйқы керек. Ал егер ұйқы дұрыс болып, дұрыс ойланса адам, еш уақытта семірмейді. Өмірге деген көзқарасы, тамаққа деген көзқарасы, жан-жағына деген көзқарасы мүлде басқаша болады. Көңілге байланысты оның бәрі. Бірінші. Сосын неше түрлі дәрілер ішеді. Көп өте көп. Коктейльдер, неше түрлі нәрсе ішеді. Мен негізі адам өзі білу керек. Мысалға тоқтыққа жақын адамдар болады. Мен өзім жақын адам негізі. Ол бастан генім бар. Өткен мен марқұм анама ұқсағам. Анам толық кісі болған. Анасы анасының анасына передать етеді. Солай болады мен. Мысалы мен соны білем. Соны білу керек. Мысалы менің жағы сіздің болсын балаларыңыз, сіздің толықтығыңызды сол гена арқылы жібермеу керек. Ол гена арқылы барады деп, ол мен толықтым, ол да толық деп, оны жақылмау керек дейді. Тәубасына келтіріп қойды, дұрыс емес. Қазір бұған ораламыз, енді Нұрсұлу ханымнан да сұрайық. Бұл кісіні де біз негізі бекерге шақырып отқан жоқпыз. Қазір бұл кісі бір жарым айлық баланың анасы, емізулі деген сияқты уақытша түсінуге болады енді кішкене кезеңде. Бірақ бұған дейін 92-ден 69 килограммға дейін арықтағансыз, иә? Және осы туралы айтып беріңізші, ол қай кезде, қай балаңыздан кейін бастадыңыз, қалай арықтадыңыз деген сияқты. Бірінші қызымдан кейін жүктілік кезде 92 килограммға дейін семіріп алдым. Бірақ та неше түрлі арықтау жолдарын көрдім. Нан жемей қоя салу, жаңағы тәтті жемей қоя салу, бірақ олар ұзаққа барған жоқ. Ары кетсе бір апта, жаңағындай бір 10 күн, сосын корсеттер сатып алып, жаңағы ішті кетіреді деген сияқты. Бірақ та оның бәрі ешқандай нәтиже бермегендіктен 9 айға келген кезде балам уже дұрыс тамақтану зерттеп бастадым, білім алып, көріп, басында оны өзімде дұрыс түсінбедім, бәрінен отказ жасау керек екен, ол дұрыс тамақтану деген тек қана буға піскен, парға піскен ғана тамақ, басқа ештеңке жеуге болмайды деген қағида ұстанып алдым да, бірақ ол миға қиын болды, себебі мен өмір бақи мучной жеп келатқан, тәтті жеп келатқан адам бірден бәрінен отказ жасау ол қиын. Мидан дұрыс емес сигналдар келеді, болды оны не істейсің деген сияқты. И ол қайтадан сырф болады. Сол үшін біріншіден оған жайлап өту керек этаппен. Бірінші миың оған дайын болу керек та. Сосын уже жайлап дұрыс тамақтану деген ол бәрін отказ жасау емес, оның жасалу жолын, құрамын дұрыс таңдай білсе, барлық тамақты дәмді қылып жасауға болады. Барлығын жей беруге де болады да. Мысалы дұрыс май алсақ, дұрыс жасасақ, жаңағындай өсімдік майын орнына жаңағы масло кхи дейді ғой, топленый масло оны қолданып, кокос майын қолданып деген сияқты. Сары майды бірнеше сағат көбігін алып тастайды, көбігін алып тастап сол бір жарым сағаттай қайнатады ғой. Содан мысалы біз қуырып жасасақ тамақты, ол зиян емес. Әрине мөлшері өзіңе жаңағындай салмағыңа, денеңе сай мөлшері. Сол дұрыс түсінгеннен кейін уже миымда дайын болды оған, себебі мен өзім дайын болдым, басында мен тез арықтаймын деп мақсат қойдым, мақсатты дұрыс қою керек. Мысалы қыздар болады, бір айда 10 килограмм деп мақсат қояды да, ол қарап тұрсақ мүмкін емес нәрсе да, 10 килограмм. Мен мысалы 2 аптада 6 килограмм тастадым да басында. Бірақ мен ол уақытта қиналыста жүрдім. Іштеңке жемей, қиналып, стрессте бір. Арықтаған кезде бір өзіңе бір күшті сезім әкелу керек та арықтаған. Не үшін арықтап жатқаныңды біліп кішкене. Ал былай просто болмайды, болмайды деп шектеп қиналып арықтасаң, ол стресс гормоны мысалы шамадан тыс күшейіп кетеді. Себебі ағзада уже стресс болып жатыр да. Сосын дұрыс түсінгеннен кейін 69 килограммға дейін арықтадым. Абиом өте жақсы кетті. Бұрын киімдер жаңағындай бәрі сыймай қалса, бұл жолы керісінше киімдер жаңағындай үлкен болып қалды наоборот. Солай жүріп қыздарға көмегім тигізе бастадым. Ресей мамандарынан нутрициология бойынша білім алып, өзіміздің Қазақстандағы мамандардан алып тереңірек осы саланы зерттей бастадым. Отбасымды міндетті түрде осыған жайлап көшіріп жатырмын. Енді 100% деп айтпай қояйын, но оған уже келіп қалдық. Қызым, кішкентай қызым да дұрыс тамақтанады. Аллаға шүкір, антибиотик ондай қабылдамаймыз. Себебі дұрыс тамақтанған кейін иммунитеті жақсы болады баланың. Сол үшін ол маңызды ғой. Балаға қайта-қайта антибиотик беріп, укол салдырғаннан гөрі тамағын дұрыстасақ, тәтті шоколадтар жасап берем мысалы, сол сияқты бір дұрыс тамақтануды қолға алдым. Енді қазіргі таңда жаңағыны айтып өттіңіз ғой, бала босанғаннан кейін гормондарға байланысты кішкене салмақ жинап алғаным бар, бірақ та ол маған қиын емес. Себебі мен оны білемін да, жолын уже. Миым да дайын, өзім де дайынмын. Ол мына суреттегіні айтып тұрсыз ғой, сол кездегі жағдай. Аха. Жақсы, бізде телефон бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз.
Алло. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Қай қаладан сіз есіміңіз? Саламатсыз ба? Мен есімім Ақнұр, Алматы қаласынан хабарлап тұрмын. Мен сұрағым бар еді. Осы үйде отырған анамын осы өзі карантинге дейін үйде отырады. Карантинде қатты болып қойдық. Осынау салмаққа қатысты сұрайын деп едім. Осы шәкірді апай, сіз қалай не істейсіз? Мысалы осы карантин кезінде шыны керек үйден шықпақ түгіл ас үйден шыға алмай қалдық, салмақ қосып алдық көп. Сол енді үйде бұдан кейін де үйде отыратын адаммын ғой енді. Сізге қарасам айтерлік қашан да бір болмысыңыз өзгермейтін ешқашан бір қашанәйтеу естілгені сіз қандайсыз сондайсыз ғой. Осыны енді қалай ұстауға болады, соны сұрайын деп едім. Сіз не ұстанасыз, жаңағы қалай дұрыс тамақтануға әлде қалмақ қоштаудың қандай жолдарын айтасыз, маған қандай кеңес берер едіңіз деген ғой әйел заты ретінде. Жақсы, рахмет, түсінікті. Я бұл кісіні үйде отыратын тем более. Негізі, я сол карантин кезімізде мен де мысалы 10 килограмм қосып алдым. Неліктен қосып алдым? Өйткені бос болдық бәріміз. Иә, миымыз да бос болды. Ештеңке ойлаған жоқпыз. Әйтеуір денсаулықты ғана ойладық. Дұрыс па? Жұмыс ойлаған жоқпыз. Ертең бір жаққа барам деген, анан кем деген ой болған жоқ. Сондықтан мен де қосып алғам. Сол кезде мен оны түсініп отырмын сіңілдерімді. Бірақ енді ол отыру міндет емес, жүру керек. Бос уақытыңызда қимылдай беру керек, жүре беру керек. Негізі көп жүріп, мен өзім мына түрік елінде үш ай тұрып келдім. Теңіздің жағалауына барып 7 километрге дейін 5 километр жаяу жүрдім. Содан байқадым. Спорт та бар дейсіз. Иә, спорт. Содан байқадым. Адам ол тамақ ішпей қоя салу ол дұрыс емес. Тамақ ішу керек және спорт жүру. Әрдайым жүріп жатса, бүкіл шын терлейді де, бүкіл денесін бар қан жүгіреді. Кәдімгідей адамның өзіне бір мотивация, адамның өзіне өзі көмектеседі мысалға. Сондықтан енді мен айтар едім, тамақ жеу керек, аз-аздан жеу керек, аз-аздан. Сосын енді мен мысалы өзімнің жұмысымда, өнерде жүргеннен кейін, мен сахнаға шығатынды ұмытпауым керек. Менде мақсат бар. Ертең менде концерт болып қалуы мүмкін, тойға шақырып қалуы мүмкін, елдің алдына шығамын. Менде сондай мақсат бар. Ол кезде не кеуім керек мен? Қалай өткені мен байқаймын, менің жаңағы парақшамда көбісі сұрайды да, әп-әдемі киімдеріңіз бәрі жарасады. Енді бұл жерде айтып отырмын, іздену керек адам, отырмау керек. Дұрыс айтады сіңілім, іздену керек, жан жақты іздеу керек. Егер оған ойың, миың жетпей бара жатса, мамандар көп. Толы батыр, интернет бар, қарасын, не істеу керек екен. Сосын кешке қарай алттан кейін, жеттен кейін тамақ жемеу керек. Кезінде менде концерт болады деп, бір аптаның ішінде 5 килограмм тастайтын, бір аптада. Ол да жаңағы тамақты бет-бет аз жейсін, бірақ ол стресс алатын, организм стресс алатын. Содан кейін концерт бітті ма, қайттан кішкене тамақ жей бастан, қайттан қосып алатын. Мазақтау да, мынау организмді мазақтау. Терін әрі-бері созып. Иә, әрі-бері созып та. Сосын кейін ондайды қойдым да, өзіме өзім мақсат қойдым. Айттым, мен семіз емеспін дедім. Мысалы. Қабылдау керек. Қабылдау керек. Мысалға әйелдер көп сайты, ой, мен маған келген, кейін алам деп келген әйелдер, мен семізбін, маған жараспайды дейді. Бірінші өзін жолын жауып тастап, бірінші өзін көз алдында өзін албастыдай көрсетіп қояды. Кешіріңіз. Иә. Мен айтам, неге сіз олай бір келгеннен бастап неге солай айтасыз? Сіз келдіңіз ба? Не үшін келдіңіз? Әдемі киім алу үшін, әдемі киіну үшін. Сондықтан сіз келген келе жатқаның өзінде көз алдыңызға елестетіңіз өзіңіздің әдемі фигураңызды. Иә? Болмысын өзің бетіп, әдемі көз алдына елестетіп барып, мына киімді кесем, Шахизадамына киген киім кесем, менде әдемі болам ғой деп келу керек. Шахизадамын күтіп қалған көрерменіңіз бар екен, жалғастырамыз. Алло, тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба, қай қаладан хабарласып тұрсыз, есіміңіз кім? Астана қаласына хабарласып тұрмын, есімім. Саламатсыздар. Я, сұрағыңызды айта беріңіз. Қандай диета ұстап көрдік? Қандай диета ұстадыңыз? Қалай арықтаудың жолын жасадыңыз? Алло. Қандай диета ұстадыңыз? Гречкада отырдым. Гречкамен айран ішіп. Мышлайдан фасцияны бастардым. Бірақ аяғына дейін жете алмадыңыз, иә? Түсінікті. Негізі менің ойымша килограмм тастау міндет емес. Объемнан кету керек. Объем, мысалға, мынау біздің жаңа бұлшық еттерімізді ішіндегі май болады.
ішіндегі май болады. Ішіндегі майды дұрыс жинау. Он енді адам деген өз ойлану керек та, ол мен не бүйтіп таразыға қойып, мен салмағам түспей атыр деп, ол да стресс. Ол да стресс. Сол үшін объемнан кету керек. Ол үшін не істеу керек? Спорт. Айтып отырмын ғой, спорт. Сосын мына жақты дұрыстау керек. Мен толық емеспін, мен арықпын. Әрдайым айта беру керек. Сөйтіп, мына бүкіл организм соны қабылдау керек. Не қабылдау керек? Рахмет айтып білу. Иә, рахмет айтып деген сияқты. Сіз аға, енді екі қонақтың да сұрағына сізден де жауап алсақ. Біріншісі, жаңағындай, біріншіден ол объем маңызды деп мен қыздарға да айтамын. Себебі бірінші очередь жаңағы таразы и метрмен жұмыс жасаймын міндетті түрде. Себебі кейбір жағдайда салмақ бүгін минус 2 килограмм болса, ертең плюс 2 килограмм болуы мүмкін. Себебі ол сіз мысалы жай жатуыңыз мүмкін. Немесе бір ағзада бір ісік болып тұр, иә, ұйқыңыз дұрыс емес болды, болмаса бір тұзды тамақ жеп қойыңыз жатарда. Сондай немесе бір көңіл күйіңіз дұрыс емес болды. Соған байланысты ол тараздағы сан ойнап тұрады да. Ал маңыздысы объем. Мысалы кейбір жағдайда болады, 2 килограмм тастаған мысалы, ал ана объемына қарасаң, дойы после фотосын қарасаң, кәдімгідей бір 10 килограмм тастаған, іш жоқ, беті жоқ, кәдімгідей оны киімі боп бос боп қалады. Сондықтан ал килограммға бүйтіп килограмм қолайды ғой, салмақ қуалаған адам ол жаңағы ұзаққа бармайды ол процесс. Себебі айтып тұрмын ғой, неше түрлі жағдайға байланысты салмақ жаңағындай қосылып тұрады, немесе минус болып тұрады. Сол үшін объем екеуін бірге салыстырған дұрыс. Жаңа гречка диетасы деп жатыр ғой, танымал интернетті ашсақ, ол шынымен да, ол гречканы ғана бір 10 күн жеу, ағзаға ешқандай витамин түспейді, ағзаға ешқандай минерал түспейді. Сосын иммунитет төмендейді, жаңағы аурушаң болып келеді, қайта қайта ауырып, мысалы иммунитет түсіп кеткеннен гормондар бұзылады. Сондықтан бірден ондай диетаға отырудың қажеті жоқ, жаңағындай дұрыс тамақтану, таңғы ас, түскі ас, кешкі ас. Керек болған жағдайда перекус жасауға болады. Ал былай перекус та ондай бір қатты маңызды емес. Үш мезгіл тамақтану дені сау адамға дұрыс. Ең дұрысы үш рет тамақтану. Енді мучное деп жатыр ғой. Мучнойдан отказ енді бірден берген тоже қиын болар. Высший сорт ұн дейміз ғой, жоғарғы сұрып ұн. Соны орнына қарағанда екінші сұрыптағы ұнды, немесе бірінші сұрыптағы ұнды, иә. Болмаса жаңағындай түрлі түсті күріш ұны бар, жүгері ұны бар, содан бүйтіп жасап, неше түрлі дәмді нан жасауға да болады. Кукурузная мука дейді ғой, содан менде де бар парақшамда кукурузная мукадан жасалған нан. Өте дәмді мысалы. Солай ағза үйренгенше сөйтіп алмастыруға болады. Бірден өйтіп гречкаға өтіп кету ондай бір жасасаң ұзаққа бармайды ол процесс. Ұйықтамау керек, жатпау керек қой десең. Қимылдау керек, әрдайым қимылдау керек. Онда мысалы қысқы кезде 9-10-да біз ұйқыға кетуіміз керек. Себебі маңызды мелатонин гормоны бөлінеді да осы уақытта. Біз соны пик болатқан кезде біз жүрсек, ол ағзада жаңағындай қабынулар орын алады да, артық салмақ пайда болады, немесе денсаулыққа байланысты тағы да бір аурулар пайда болады деген сияқты. Сондықтан жаңағындай дұрыс ұйқы, күніне минимум 10 мың шақ қимыл, тамақтану, сол көңіл күй жақсы болып жүрсе, азат, барлық азат. Главный мақсат дұрыс болу керек. Не үшін азып жатырсыз, кім үшін азып жатырсын айтып өткендей. Мақсат нақты болса, мақсат нақты болса, мен осыған жетемін деп сол бүкіл фокусты дейді ғой, бүкіл назарды соған бұрса, онда барлық азат деп ойлаймын. Ондай бір мұймен жұмыс қой. Мұйды басқару керек. Мұй сізді емес, сіз мұйды басқарсаңыз, ол дұрыс. Кейде сылтау ғой қыздар мысалы. Туу, қонаққа көп барады. Иә, қонаққа көп шақырады. Ана қонаққа барын, мына қонаққа барын. Сылтау ғой оның бәрі. Жертва рөлі болып кетеді. Иә, ол адам өзіне байланысты оның бәрі. Егер арықтайым, егер әдемі болып жүремін дейтін болса, ол өз қолында. Қонақта да жейтін тағамдар болады мысалы. Оның үстіне сіз үнемі жаңа тойда жүресіз. Ол аста төк дастархан. Тойда мен барғанда тамақ жейді дейсің ба? Жоқ, енді отырасың. Әнімді айтамын да, ол жерден тайып тұрамын. Кейде-кейде енді ұйқы мәселесіне келейікші. Бұл жақта да енді кере қар ғой сіздің жұмысыңызға. Қалай ұйқыны жоқ, енді мысалға иә, ол ұйқы жағынан дұрыс, мен де кеш жатамын көбінесе, бірақ жоқ дегенде 11-лерде жатуға тырысамын. Иә, 11-лерде, бірақ кейде болады кеш 12-лерде. Негізі иә, жұмысым сондай болып тұр, менде кеш жатамын. Соны мен бір соңын енді дұрыстасам қазір менде болды, проблема жоқ. Ұйқын дұрыстау керек болып тұр ғой менде сол. Иә, жұмысыма байланысты болып тұр оның бәрі. Иә, тіпті жаңа айтасыз ғой, 11-де ұйықтау керек деп, бірақ сімен мен түнгі ауысымда жұмыс істейтін адамдар. Енді амал жоқ, енді ол кісілер енді амал жоқ. Иә, ол кісілер енді. Негізі адам, мен ойлаймын, адам
өзі жасайды, бәрде, толып кету, мысалы, өмірінде де неше түрлі жағдай болу, Алла-Тағала ол өмірді бәрімізге әдемі қып береді ғой, мә, өмір сүр, мә, саған тамақ та бар, дос та бар, өмір, бәрі бар қасыңда. Мысалы, адам өзі соның бәрін қайсы таңдайды да, қай жолды таңдайды, соған байланысты ғой. Сосын мен жағы киген киімге де байланысты, мысалға, іздену керек. Отырма көрек, ой, пәлен андай кейсем, менде сонда екем. Ол міндетті емес ол, онда емес. Егерде ол кісі мысалға толық айыл келет, толық айылды әдемі кейіндіру жүрі, менің міндетім болып отыр қазір. Қазір кезеңде, да, мысалға? Телефон бар екен, я? Болды, болды. Алло, алло, сәлеметсіз бе, тікелей эфирдеміз. Есіміңіз кім? Сол кейін бірақ, мен одан қырау жұрттен аптасына, әрістіда мен бақырыстық бейтіңдер қалмақтықтан, ақтың өбіл ақтықтық кейін бірақ, келер бұл менің дұрқуға жоғым сафера тарыларын соғым кен азған естіп, содан бері мен бірақ ақтығанын ауырат болып, мақыл ақтығанын ауырат маған кенде болған. Ойбай, ойты болған. Ол өте зиян, өте зиян. Қазір Шахизада ханым екінші телефонды да тыңдап алайықшы, я, қатардан жауап береміз. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз, есіміңіз кім? Саламатсыз ба. Жақсы, үзіліп кеткен сияқты, бірінші сұраққа жауап бере берейік. Ол негізі қара өгілді менде шекем кезінде. Қателеспе көрек, ол дұрс емес, ол шетіндір кез болады өзі бір, уақыты болады, керек кез бір, болмайдыр, осын шешпесен болмайды деген. Абылайында міндет түрде азы үшін, жаңағы салмақтастау үшін, ішкен өте қателескенді ол, дұрс емес. Екі-үш күн бұрын ғана бір қыз жазды, китайский дәрі ішкен, асқазаны язва жұлудқа мысалы жасап алды. Оны ішіп болғаннан кейін ол біріншіден денсаулығын құртады, екіншіден ол салмақ қайтып келеді ғой, бірден қайтып келеді. Сондықтан ондай оңай жолын іздейді ғой, себебі тез-тез арықтай салу деген сияқты. Ал арықтау процесс деген ол бір сондай күрделі процесс қой, оған жаңағындай дұрыс подход жасау керек та, бірден неше салу, жаңағындай тамақ жемей қою мүлдем вообще болмайды. Себебі ағзада аштық жарияланады екен, адам тамақ жемей қойған кезде. И сол уақытта ағза өзіне запас жинап бастайды. Керісінше кебері айтады, тамақ мүлдем жемеймін, аз жем, все равно болмай жатыр, арықтау болмай жатыр. Сол уақытта ағза өзіне запас жинай бастайды. На адамда жаңағындай тамақ түспейді ағзаға деген сияқты, аштық жариялайды да, и керісінше запас майлар жиналып бастайды. Сондықтан тамақ жемей қойып арықтауға да жаңағындай қосымша жаңағы смузи дәрі деп жатыр қой, ондай да мүлдем қоспау керек, себебі уже асқазаным ауырды деп жатыр мысалы. Асқазан ауырса ол ішек жолдары уже дұрыс емес мысалы. Бауыр, өт, бәрі зардап шегеді ғой. Бәрі бір-бірімен тығыз байланысты ғой. Негізі менде бір құпия бар да. Осындай кезде мысалы кешке қарай енді амал жоқ қонаққа барғанда тамақ жеп қоясың, жеп қоясың ғой. Сосын ертегіне сағат 12-ге дейін тамақ жемеуге тұрсам да, тек қана балыменен су ішіп, кішкене жа шайымды ішіп деген сияқты. Жаңағын орын толтырасыз ғой, кешегі істеп болған. Я, ол да бар, бір жағынан жаңағы сыңылым айтпақшы, негізі, енді бұна іштегі, енді білмеймін ғой, енді іштегі, майды жейтін жаңа құрттар деймін дейді өшеді, неше түрлі бар, бактерилер бар ғой енді. Солар өзі бір, я, солар өздері бір процесс жұмыстары болады екенде. Мен соны байқағаным. Сағат, егер кешке тамақ жесеңіз, күндіз таңғы асты көп ішпей, сағат 12-ге дейін жай сумен, бал сумен жай ғана сөйтіп жүрсеңіз, салмақ қоспайды екен. Сосын объемнан да кетпейсіз. Мен соны байқадым. 12-ден кейін барып, сағат бірлерде дұрыстап тамағыңды, онда да бәрін бір опыру емес, аз-аздан мысалға. Ал енді кешке тамақ 6-ға дейін жеу, ары кетсе 7-ге дейін жеу, 7-ден кейін кефир іш, болмай баратса кефир іш мысалы, айран. Көп қой, йогурттар да көп. Сосын бір маған спортқа барып жүргенде спортсмен маған айтқанда кешке қарным ашады ұйықтар кезде дегенде ол маған айтты. Жай ғана кәдімгі творог бар ғой, кәдімгі сүзбе ма, не дейді? Сүзбені. Соны жеп жатсаңыз ол ешқандай семірмейді. Адам деді, сосын асқазаныңыз тоқ жатады. Таңғыртың тұрғанда да сіз... Телефон бар екен, екі телефон күтіп тұр. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдеміз.
Я қай қаладан сіз есіміңіз кім? Сәлем. Мен сұрағым нутрициолог маманына қойын дедім. Жүктілік кезінде қалай дұрыс тамақтануға болады? Түсінікті қазір. Екінші телефон бар екен. Тұра тұрыңыздар. Алло. Алло, тамия. Я тыңдап тұрмыз. Есіміңіз кім? Алматы қаласынан есімім Жанеске. Я сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен босанғаннан кейін іштегі майларды қалай кетіру керек. Сосын таңертең астарға кейбіреулер су ішіп жатады ғой. Сосын 45 минуттан кейін барып тамақ ішіп. Бұл бүрек сұрайын дейді. Қазір бірінші нутрициолог сіз жауап беріп жіберіңіз. Бір алғашқы сұраққа. Жүктілік кезінде, иә? Өзіңіз қазір емізіп жүрсіз. Иә. Жүктілік кезінде енді ағзада бір үлкен процесс жүреді. Гормондар өзгерісі де болады. Кейбір адам арықтап кетеді, кейбір адам толып кетеді. Жаңа генге де байланысты. Сосын әрине тамақтануға байланысты. Бізде енді мынандай өзімізде менталитет қалыптасқан ғой, екі адам үшін тамақтану керек, бала аш қалады деген сияқты. Соны соған сылтауды өзімізге миымызға құйып аламыз да, жаңағындай өзімізді аяп бір жалынышты боламыз да, сосын жаңағындай көп мөлшерде тамақ жеп қоямыз. Бірақ та менде бірінші жүктілікте сондай болды, өтірік айтпаймын оны. Бірақ екінші жүктілікте мен дұрыс тамақтандым. Кәдімгідей барлығын белок, клетчатка деген сияқты барлығын сәйкестендірдім. 6-7 айға дейін артық салмақ ондай қосылған жоқ. Бірақ осы 7 айдан бастап жаңа гормондарды жұмыс жасайды ғой, ол уақытта өзгереді деп отырмын. 7 айдан бастап 9 айға дейін салмақ шамадан тыс өзі тез-тез қосылып кетті да. Ал былай жүктілік кезде ол бір соншалықты бір ауру нәрсе емес қой, кәдімгідей тамақтана берсе болады, ол балаға жетеді. Жаңағындай попы тамақ та жасауға болады, көбірек белок қолданып, мысалы қақуыз дейміз ғой, витаминдер міндетті түрде 12 аптаға дейін жаңағындай фолий қышқылын ішу керек. Себебі жаңағы ана анемия болса, ол міндетті түрде баласына әсер етеді. Баласы жаңағындай гипоксия деп айтады ғой, кислород голодание деп. Сондай болып туылуы мүмкін. Сондықтан міндетті түрде сүт пен шайды да ішудің қажеті жоқ. Себебі ол темірді сіңдірмейді. Біз мысалы тамақтан темір аламыз ғой, ол темір біздің ағзамызға ана біреу шайдың құрамындағы, сүттің құрамындағы заттар жаңағындай темірді сіңдірмейді, екеуі бір біріне жаңағындай кері әсер етеді. Бізде керісінше сүт шығады деп Сүтті. Енді мен қазір айтайын, өзім 1,5 айлық балам бар ғой. Қазір өзім попыдамын. Құнарлы ма сүтіңіз? Аллаға шүкір, сүт пен шай ішпеймін. 1,5 ай болды. Роддомда енді 3 күн іштім сүт пен шай. Керісінше балам тоймай бір сондай процесс орын алды наоборот. Ал үйге келгеннен кейін мен оған уже сенімді болдым, что сүт пен шай көмектеспейді деп. Қазір сүт пен шай ішпеймін мысалы. Аллаға шүкір, бала тыныш. Ал бірінші балада сүт пен шай, қосымша жаңағы печенье, нан мен май, сүт шықсын деп. Бірақ ештеңе көмектеспеді. Қазір керісінше пайдалы тағамдарға. Пайдалы тағам, жүктілік жаңағыдай жақсы өтті. Біріншіге қарағанда салыстыратын болсақ, токсикоз болған жоқ мысалы. Жаңағы көп қыздар не қылады ғой, зардап шегеді ғой, біреу изжога дейді ғой. Изжога болған жоқ. Жүктілік бойы бір энергияға толы жүрдім. Соңғы 9 айға дейін жұмыс жасап, ешқандай бір жүктімін деп жатып қалу ондай болған жоқ. Қазір де Аллаға шүкір, 1,5 ай балы осында келіп отырмын. Себебі бір шарша ондай жоқ. Себебі дұрыс тамақтанғаннан кейін ағза дұрыс жұмыс жасайды ғой. Жүктімін деп енді бір жеріктік болатын шығар. Оны енді толық тұрса болады. Бір жегеннен енді ол бір ештеңке әсер етпейді ғой. Кішкене жесе жеріктік болған кезде оны не жоқ, зияны жоқ. Негізі ана жүкті әйел кіргенде дене шынықтыру бар емес пе? Иә, мен өзім қанша екінші триместрге дейін мен шаг жасадым мысалы. Жүгіріп олай емес, просто стадионға барып шаг жасау. Иә, ол жүрекке жақсы, жаңағындай қан айналым жақсарады. Керісінше, иә. Иә, ол ешқандай бір жүктімін деп ешқайда шықпай, тамақ қана жеп, үйде жатып алуың қажет шығар. Әрине, қосылады сол кезде салмақ. Екінші қонағымыздың да сұрағына жауап берсеңіз. Суды ішу керек, жақсы ішу керек. Таңертең, иә, таңертең мен мысалға 3 стакан су ішемін. Балмен араластырып, асықпай, бірден қатты бүйтіп сіміру міндет емес. Жайлап отырып, 3 стакан су ішемін. Өйткені асқазан, ішектің бәрін жуу керек, кету керек та. Мысалға, үлкен дәретке кешіріңіз, үлкен дәретке жақсы бару үшін. Үлкен дәретке жақсы барып жатсаңыз, сізде толықтық болмайды. Ауыр да болмайды. Мысалы, жеңіл жүресіз. Сосын жаңа тамақ ішкеннен кейін дұрыс. Мен мысалы тамақ ішкеннен кейін артына шай ішпеймін, су ішпеймін. Дұрыс. Бір 15-20 минуттан кейін барып суымды ішемін, шайымды ішемін.
Кейде ұмытта кетем. Тамақ жеп-жеп алам да, мысалы, я су ішуді ұмыт кетем кейде. Енді тірлікпенен. Сосын ойбай су ішпеппін ғой деп, кейін байтер су ішіп жатам. Сосын тамақтың алдында ішкен дұрыс суды. Тамақты көп жеп қоюдан да сақтайды мысалы. Телефон бар екен, тыңдап жіберейік. Алло, тікелей эфирдеміз. Я ол өте пайдалы. Асқабақ жақсы ғой. Суды жаңағы суды салмаққа 30-ға көбейтіп, сол кезде күндік норма шығады әр адамның. Мысалы 60 кг болса, 30-ға көбейтсек, 1 литр 800 грамм сол адамның күндік нормасы, иә, соны ішсе болады. Тек бүйрегі ауыратын қыздар 1-1,5 литр су жетеді. Себебі бүйрегі ауырған кезде отек болып кетуі мүмкін да. Одан артық жаңағындай су ішудің қажеті жоқ мысалы. Сосын судың ішудің өзінің бір әдісі бар екен. Оны да үйренгенбіз. Ол сымырып ішу емес, аз-аздан ішіп қою. Сүннет бойынша аз-аздан ішіп қою. Глоток-глоток. Өзіңмен бірге жүріп жаңағы аз-аздан ішіп қою. Жұтып-жұтып қойса, мысалы сөйтіп бір стаканды бітіруге болады. Ал біз бірден ішіп, оны бірден сыртқа шығып кетеді ғой. Асқазанды создырып, бірден дәретпен шығып кетеді. Бірден ағзаға таралмайды. Иә, сосын жаңағы ұрттап-ұрттап ішкен өте пайдалы, ол сіңімді болады да. Организмде иә, сіңімді болады. Су іше алмаймын, жүрегім майнайды деп айтып жатады. Сол сімірп ішудің салдарынан деп ойлаймын. Оның ішінде шай емес, шай, сок, олардың бәрі қосылмайды. Тек қана су да. Бал мен су жаңа айтып өткендей өте пайдалы, запордың алдын алады. Одан бөлек балды білесіз қандай керемет. Балды ішкенде де ыстық суға салуға болмайды балды. Оны жаңағындай жылы су, бөлме температурасында жылы суға, иә, себебі бал анау ыстыққа қосылған кезде зиянды заттар бөлініп кетуі мүмкін. Сондықтан балды осындай жылы суға ішсе аш қарынға өте керемет. Өте керемет, иә. Сосын ана мен байқағаным, бал менен су ішсе адамның терісі әдемі бола бастайды. Кәдімгідей, иә, теріге де өте әдемі, беттің терісіне де сондай әдемі. Қанты жоқ таза бал болса керемет. Иә, меніңше осы. Меніңше осының бәрі мотивация болу керек сияқты, кім әдемі болғысы келмейді, иә. Сосын естіп жатамын, андай уайымнан да семіріп кететін адамдар бар екен. Көп құрбыларым солай айтады. Мен одан да өттім. Мысалға мен уайымдап бірдеңеге ашуланса, тамақ іздей бастаймын. Бірдеңе жегім келіп, бір нәрсе от керек болып тұрады мен. Сонымен тамақпен басып бастайды ғой жаңа. Иә, сөйтіп көп адам сөйтіп семіріп кетіп жатады негізі. Оны қалай бастыңыз, қалай басу керек? Тәубашілік ету керек, пісмілясын айтып, Алладан кешірім сұрап, өзін сабырлыққа шақырып үйрену керек адам. Тамақпен емес, басқа затпен басып ол уайымды мысалы, иә. Біреу жаңағындай, иә, біреу кино көреді, біреу кітап оқиды, біреу құрбысымен сөйлеседі деген сияқты. Енді әркімнің өзінің қызығушылығына байланысты. Тамақтан алмау керек оны. Шынымен ғой. Себебі жаңағы стресс гормоны бөлінеді ғой, шамадан тыс. Сол әрине салмақ, артық салмақ жиналады. Иә, менде кейде болады енді жұмыс болғаннан кейін ашуланып, анаған мынаған жаңағы қобалжып сөйткен кезде музыканы қойып билей бастаймын. Музыкадан музыка біреу музыка қойында өзім билеп деген терлеп тершіп деп терге шығады. Әрине позитив, қан жүгіріп, миың жұмыс істеп, енді арғай не істеп, ей құрсын кеттім, ертең күшті болады, керемет болады деп кете бересің да. Позитив керек дейсіз ғой. Әрине ол керек, міндетті түрде ол. Иә, жаңа айттыңыз ғой, әйел адамдардың киімін, бизнесін бар депші. Сол сізге әйел адамдар келеді ма? Мен толықпын, маған арық көрсететін керек. Иә, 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 көп келеді. Иә, айтып беріңізші бізге. Иә, өте көп келеді. Сосын көп маған жазады да, ой, маған жараспайтын шығар деп. Сосын мен енді психология бойынша ол кісілерге айта бастаймын. Сіз неге өзіңіздің өзіңізді тіпті тастап жібересіз деймін да. Жараспайды, мен семізбін, кімге керекпін? Кімге керексіз сонда, егер сөйтіп ойлайтын болсаңыз? Шынымен де, кімге керексіз? Сіз өзіңізге керек емессіз, былай қарап тұрсаңыз. Сіз неге өзіңізді жақсы көрінбейсіз? Неге сіз ізденбейсіз? Неге көмек сұрамайсыз? Мен мысалы ана тікелей эфирге шығып көрсетемін, қай нәрсені немен киюге болады, толық қылып көрсетпейді.
мынаны-мынаны кесеңіз толық болмайсыз деген сияқты. Кішкене болса да өзіңе мотивация ол да. Ол енді ана өзіңді өзің алдау емес, қараған кезде өзіңе өзің сұлу көрініп көріп, сұлу көрініп, адам сөйтіп өз-өзін тәрбиелей бастайды. Сосын жаңа мен киім өзімнің дизайнерский жаңа жұмыстарым бастайын деп жатырмын да, мысалға өзімнің жеке Шахизада бренд қылып. Мысалы сонда да мен көп подиумға, үлкен сахнаға мен Құдай қаласа келесі жылы толық әдемі өзін күтетін, толық өзін әдемі күтетін келіншектер өте көп. Толықтау да сондай тығыршықтай. Сондай әйелдерді мен жинайын деп отырмын. А негізі ондай жаңағы киім көрсететіндер көбінесе арық 90-60 ғой, иә? А бізде болады ғой, барасында ана қарайсың, апарық, ұзын бой, ой деп көңілің қайтып стресске түсесің. Иә, көп адам, көп әйелдер қарайды да, мынау маған сыймайды деп. Сөйтіп көңілдері түсіп кетеді. А мен керісінше жасайын деп отырмын. Толық болса да, ол әйелді әдемі көрсете аламыз біз. Сондай мақсат менде. Сондықтан енді болашақта мен жаңағы өзімнің киімдерімді тіккенде де жай ғана олпы-солпы мынадай кең көйлектер емес, бірақ бір әдемі келтіретін. Бірақ енді ол да мысалы біріншіден мотивация бересің, екіншіден адамды ойландыра бастайды да, мысалға ойланады. Е, мына киімді кисем, мен мынандай болып тұрады екен ғой деп іздене бастайды адам. Әйел іздене бастайды, талпынады, ізденеді, келесі жол келеді. Өткендегі көйлек мысалы мені арық қылып тұр, сондай тағы бір әдемі көйлек беріңізші деген сияқты. Мен ол кезде мен айта аламын, ту мына бір жерді кішкене майыңызды алып тастасақ деген сияқты. Оны қалай алып тастайсыз? Массаж жасау керек деген сияқты. Мысалы күнде таңертең аш қарынға мына ішті кетіру үшін массаж жасау керек. Иә, былай рет сағаттың уақытымен жүрісімен 100 рет қатты аямай іштегі майды кетіру үшін. Мен оны енді ана әрдайым ізденіп жүремін. Иә. Сол кезде бір кісінің жаңа осы айтқан есімде көп жыл өтті одан бері. Содан сол массажды әрдайым өзім таңертең аш қарынға жасап жатам. Айтпесем, егер жасамасам менде қарным шығады. Кәдімгі шығып кетеді мен. Өте қиын болып қалады сосын киімдер сыймай. Сосын қайттан жасаймын, қайттан тартылып шыға келемін. Мен адамның өзіне байланысты. Көрдіңіз ба? Ерінбеу керек, іздену керек. Дұрыс айтасыз. Тағы да телефон сұрағы бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Алло. Иә, есіміңіз, қай қаладан хабарласып тұрсыз? Сәлеметсіздер. Мен Арыс қаласынан хабарлаттым. Аха, айта беріңіз. Сұрағыңызды қоя ғой. Арыс деймін? Арыс. Мен жерлестерім ғой. Аха, сұрағыңызды қоя беріңіз. Жерлестерім ғой. Мен сұрағым Исаниха болмасын. Ақтау, мен өзім қалай ақтасам болады. Дәрмен сүйем бірекші жай. Көмектесе ме маған? Сармасыз ба? Мен не сұрасыз ба? Иә. Түсінікті, сұрағыңыз түсінікті болды. Қалай ақтасам болады? Жасыңыз нешедесіздің? 43-мін. Салмағыңыз қанша? Бойыңыз қанша? Салмағым 100. Түсінікті. Жақсы. Сіздің... Үш ай, ақ жұртайман, баште бір ұзыңдар, ақтан дәрсі қал. Дәршіпе өрек. Жақсы, түсінікті. Сіздің сұрағыңызға мамандар жауап береді, теледидардан алыстамаңыз. Жақсы, ал. Дәршіпе өрек, дәрі оған, ол адам өзін өз алдау. Уақытша оның бәрі, ертең қайтадан семіріп кетеді. Сондықтан, шетін өзі бір шөптер бар. Мысалы, мен өзім ішем, әрдайым ішем. Өйткені мен толыққа жақынмын да. Сондықтан мен ана шөпті міндетті түрде ол ана ішектерім тазалау үшін, асқазанды емдеу, иә, емдеу үшін, сосын тоқ ішектерді, иә, тоқ ішектерім таза тұру үшін, жаңа бауырым дұрыс жұмыс істеу үшін деген сияқты, сол үшін мен шөптер көп ішем. Көп ішем шөпті. Сосын витаминді өте көп ішем. Сосын енді анау шөпті іштім, мен тамақ жей беруге болады деген ол да дұрыс емес. Шөп іш, ол шөп сізді арық қып, әдемі жасап жатса да, бірақ сіз әрдайым миыңызда болу керек тамақты аз-аздан дұрыстап жеу деген. Сіз ана шөпті ішесіз, оның ақшаға аласыз, қайтып ішесіз, ол ақша ертең қайтадан семіреді, қайтадан ол далаға кетеді деген сөз ғой. Иә, су ішіп бастасын ең бірінші, жаңағы бірінші, ең бірінші жолдары ғой. Иә, сосын кешке жақын ұйқының алдында 3-4 сағат бұрын тамақ ішіп, одан кейін тоқтатқан дұрыс. 3-4 сағат. Жаңағы мучной сияқты тамақтарды түске дейін жеп, пока үйренгенше әзірге. Кешке жақын жеңіл желпі, ақуыз и клетчатка қолданамыз деп айтамыз ғой кешке жақын. Клетчатка дегеніміз бұл көкөністер. Түрлі одан салаттар жасауға болады, зелен дейміз, иә, солар клетчатка деп, ал ақуыздар жаңағы ет, түрлі
сол белковый салаттар жасап, кешке жақын соны жесе, түсте енді энергия алу үшін жақсы тамақтанып алып, енді жақсы деген әрине үлкен екі порция емес, кішігірім. Солай-солай, миды үйретіп бастаса, жайлап, солай арықтап бастайды, су ішіп, жаңағындай қимылдап, жаттығу жасап, шаг жасап, қадам баламен болса, баланы коляскаға салып жасап, солай амалын жасау керек, я сылтау жата бермей, амалын жасаса, нәтиже болады міндетті түрде. Менің мысалы көмекші қызым, кешіріңіз, кішкен толықтау енді, менің жас, қанша жас, жас. Маған қарап қызғат та жүрді, сосын бір күні жаңа біздің нау, көрші үйдің адамдары бар, қыздар мысалғы да, сол бір күн маған еді, кеше, осы қыз осы жерді айналып жүретті қойады дейді, мысалы, ана терезеден көріп отырады екен. Сөйтіп, ана қызға қарады, өзіңе қарашы дедім да, арықтау үшін жүр екен ғой я дейді. Енді көріп тұрсың ғой ана қыз қандай сен қандайсың мысалға. А не үшін жүріп жүр анау? Айналып күнде қараймын дейді. Айналып кешке қарай жүре бастайды дейді. Апарық, әп-әдемі қыз анау. Сол үшін жүреді деймін да, сөйтсем ойбай жүру керек екен ғой дейді. Сол сияқты ғой. Қарапайым дейсіз ғой. Иә. Неше түрлі программалар бар ғой, телефонға жазып алып, жаңағы шагомер деп жатамыз ғой, соны жазып алып, сол жақта көрініп тұрады ғой, қанша калория кеткені де, содан жүрсе міндетті түрде нәтиже болады. Таңертеңгілік дене шынықтыру деген бар. Бір мен ойлаймын, таңертең мысалы енді таң намаздан кейін тұрамыз да, мен ұйықтамауға тырысамын да. Ұйықтамауға тырысам, ары қарай жағы қимылдап, бірдеңелер жасап, өзіме көңіл бөліп, суыңды дұрыстап, ішіп деген сияқты. Ол одан кейін жатып алып ұйықтау емес. Күндіз ұйықтап алуға болады, 15-20 минут уақыт табуға болады. Екілерде, төрт арасында ұйықтап алса, жақсы. Сол уақытта ұйықтауға ыңғайлы уақыт болады. Сол үшін барлық адам өзінің денсаулығында құртатын, толатын да, барлық арықтарда бар тамақты өте көп жейді. Гена, өзің айтпақшы, иә? Дұрыс айтасыз, иә, тамақты жақсы жейді, толмаймын дейді. Бірақ кейде, мысалы, мен кезінде қанша жесем де толмайтын едім, бірақ бір кездерім бірден толып кететіндер бар. Танымай қаласың ана адамды. Кейін басталады дейсіз. Гормондар. Иә, дұрыс айтасыз. Дұрыс тамақтамағаның әсері болды. Иә, кейбіреулер ойлайды, арықтарға қалай осылай тамақтана беруге болады деп. Ол да дұрыс емес. Иә, дұрыс емес қой. Ол денсаулық қой. Тамақты тек қана дұрыс тамақтануды тек қана арықтау үшін ғана емес қой. Денсаулық үшін, жаңағы жас болып көріну үшін, әдемі болып көріну үшін, ерте қартаюдың алдын алу үшін мысалы. Айта берсек көп. Әдемі болып жүрсің, бетті де қаншама крем жаққанмен іш құрылыс дұрыс емес болса, ол бетке неше түрлі безеулер шығып кете береді. Себебі ішек жолын жаңағындай өзін жағдай жасап отыру керек қой. Негізі адам баласы өзін былай айту керек екен. Ішкі дүнием, мен жасым 18 деу керек. Қысың жасы 18 де. Мен әрдайым мен парақшама жасыңыз нешеде. Тікелей эфирде жасыңыз нешеде. Жас жігіттер де қыздар да айтады. Күлемді қоя салам, жасым 18 де деймін де. Сол сияқты барлық әйел, барлық адамдар ішкі дүниесі 18 болу керек. Сөйтіп, өзін-өзін соған қалыптастыру керек, миындағы бүкіл ойдың барын соған келтіру керек. Сондаға да адам қартаймайды. Көңіл дейді ғой, адамның көңілі қартаймасын. Әрдайым көңілді жүру керек. Жаңа Шахизат әпкеміз айтты ғой, дұрыс тамақтанбаудан гормондар бұзылады. Сол қандай гормондар, сіз енді нутрициолог ретінде айтып кеттіңіз? Жыныс гормондары, сосын барлығына танымалы жаңа қалғанша без гормондар дейді ғой, Т3, Т4 деген. Сол гормондар бұзылысқа ұшырайды. Ал ол гормондар зат алмасумен тығыз байланыста болады. Біз зат алмасуды бұзатын тамақтарды жесек, міндет түрде жаңағы гормондар бұзылады. Сол үшін оның барлығын байланыста екен ұмытпауымыз керек. Стресс, кортизол гормоны. Ағза стресске түскен сайын шамадан тыс кортизол бөлінсе артық салмақ, инсулин гормоны, лептин гормоны, лептин жаңағы тоқтық гормоны дейміз, и грелин аштық гормоны. Осы гормондар тікелей артық салмаққа әсер етеді. Содан кейін тағы да бір мен айтып кететінім, мен қанша жыл болды осы жасыма дейін, күзде, көктемде ішек тазалау, дұрыс жуу, ішек жолдарын өт тазалау, бауыр тазалау, ондай жерлер өте көп, мысалы барып, мамандар өте көп, ақылдаса отырып, асқазаныңыз қалай бәрін тексере отырып, мысалы мен өз басым ішегім бәрін, тоқ ішектің бәрін, бауырының бәрін жуып отырам. Жаман іштегі тұрып қалған тастар, керек емес, ана слизистері де ондай қосатындай, солардың бәрін алып тастау керек, оның бәрі үлкен салмақ қосады екен, соны білдім мен.
ағзада тапшылықтар болса, жаңағындай витаминдердің тапшылығы болса, ол да адамның арықтауына кедергі тудырады. Мысалы, анемия болса, адам тоже арықтауы қиын болады. Бір ғана тамақпен байланысты емес та, тамаға жедің болды, сен арықтайсың деп емес. Ағзада жаңағындай бүйрегі ауыру мүмкін, всегда бір сік болып жүреді адам. Сол үшін тоже арықтау қиын. Міндетті түрде сол тапшылықтарды толықтырып отыру керек қой. Витаминді дейміз ғой. Соны мысалы толықтырып, жаңағындай анемияны жоқ қылып отырса, денсаулық и жаңағындай сіздің арық болмауыңызға шамадан тыс, немесе шамадан тыс толық болмауыңызға әсерін тигізеді. Бұл жерде ең бастысы адам өзін сүю керек, өзін жақсы көру керек. Таңертең тұрғанда айнаға қарап, не деген мен сұлумын, не деген арықпын, не деген әдеммін деп. Бірінші мотивация өзі береді өзіне. Біріншіден. Содан кейін ренжімеу керек. Ешқандай өзінің денсаулығына ренжімеу керек. Ан жерім ауырып тұр, неге ауырып тұр? Ауырып жатқан жоқ, сенде іш жерің ауырып тұрған жоқ. Егер ауырып тұрсаң, сен өмір сүріп жатсың. Сенде нормально өмір бар сенде деген сияқты денсаулығыңда. Ол енді мән бермеу керек ондайларға. Басың ауырып тұр, анау деп жата қалу деген міндет емес. Ол егер басыңыз ауырып жатса, массажға барыңыз, жүріңіз. Таза ауамен жүріңіз. Мотивация ешкім. Мотивация ғой енді. Ішкі мотивация, сыртқы мотивация дейді ғой. Сол ішкі мотивация мықты болса, онда бәрін жасауға болады ғой. Сол ғой, ең бастысы сол. Ішкі мотивация. Я бізге мына жерде WhatsApp-тан да сұрақ келген екен. Қазір үлгерсек біреуін оқиық. Сәлеметсіздер ме? Мен Тараз қаласынанмын. Кішкентай балам семіздікке бейім дейді. Қандай тамақтар берсем болады дейді. Енді неше түрлі чипсылар береді, неше түрлі коласы бар. Қазір балалардың жейтін тамағын білесіз ғой? Тез толып кетеді. Оның бәрі андай искусственно жасалынатын нәрселер. Сол үшін дұрыс тамақтандыру керек біріншіден. Содан кейін психология бойынша дұрыс әңгіме айту керек. Телефонға тәуелді болмай. Иә. Ата-анасымен байланыста болып. Иә. Балалардың арасындағы семіздік те қазір өте көп. Қазақстан жақсы орын алып тұр одан семіздікке. Мен мысалы үлкен немерем, Кәусарым 6 жаста. Қарын шығып толып кететін. Соған ана кішкентай болса да қарын мен өзім айтып отыратын. Мынау сен әдемі қызсың, мынау қарын шығып кетті, болмайды деп. Коланы ішуге болмайды, анау картошка жеуге болмайды деп мені құйып. Қазір модель болып жүр. Немерем неше түрлі киімдер киіп бүйтіп, сөйтсе жаңағы келінім айтады ғой. Мама, сіздің ютубыңызға кіріп көрдіңіз ба? Біз кезінде, енді мына бала демекші, кезінде Роза Қуанышевна мысалы да, Мақпал Жүнісова, бүкіл алдымыздағы үлкен әпкелеріміздің қалай киініп жүр, қалай әдемі болып жүр. Сол кісілерге қарап, біз солдай сияқты болғымыз келеді деп, біз армандайып. Сол сияқты бізден кейін өсіп келе жатқан қыздар, немеремнің өзі, менің жағы бүкіл қалай сөйлегенім, билегенін бәріне қарап, сол қимылдың бәрін жасайды. Бағдарламамызда бітуіне таяп қалған екен. Соңғы бір сұрақты оқып жіберейін. Аяғы ауыр келіншекке диета ұстауға бола ма дейді? Өзіңіз қысқа нұсқау осыған жауап берсеңіз. Диета емес, дұрыс тамақтану керек. Диета мен дұрыс тамақтануды ең басты шатастырмау керек. Дұрыс тамақтану дегеніміз жаңағындай жасалу жолы, құрамын бәрін дұрыс таңдай отырып тамақтану. Ал диета дегеніміз гречка диетасы дедік қой. Сол сияқты ол диета, бірақ қуыс диетасы дейді мысалы. Ондай емес, дұрыс тамақтану. Ақуызды мысалы салмаққа байланысты біз қолынатын болсақ, 60 килограмм адам болса 60 грамм ақуыз, ал жүктілік кезде ол кішкене мөлшері өседі. 1,5-ға мысалы 90 грамм шамасында. Сол жаңағындай клетчатканы көбірек, витаминдерді көбірек қолданып, суды жақсырап ішіп. Түсінікті, рахмет көп. Біз енді айта бергіміз келеді, бірақ эфирдің де уақыты шектеулі. Жахизада ханым, сізге осылай алтын уақытыңызды бөліп, біздің эфирге, көрермендерге ақыл кеңесі айтып кеткеніңіз үшін көп рахмет айтамыз. Сізге де осындай сауапты іске атсалысып, оның үстіне өзіңіз қанша қыздардың салмақ тастауына түрткі болып жүрсіз. Керемет, осылай жайнап, жарқырап жүре беріңіздер. Жоқ, кім егер салмақ тастағысы келсе, бізге келсін десе. Иә, көмектесеміз. Иә, Шахизада ханым мен Нұрсұлу ханымның парақшасына жазылып қойыңыздар. Инстаграмнан іздеңіздер. Олай болса, құрметті көрермен, бүгін біздің де эфиріміз осымен тәмам. Біз ертеңгі сырласайық та сіздермен қайта жүздесетін боламыз. Көріскенше аман сау болыңыздар.